балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Хабарласқан жоқ. Хабарласамыз деген. Онда басқа жолын іздейміз. Қазір. Алло. Сәлем, көзім. Қалайсың? Дайындық қалай? Сұлтан саған ештен кетпеді ма? Не айту керек? Ал бізге экспедицияға шығуға тыйым салған. Тыйым салды? Мен де түсінбедім. Бұл жерде бір гәп бар. Санжар, асығыз пікір айтпа. Сен нақты не болып жатқан білмейсің ғой? Ол анық. Жарайды, кіріп шығам. Саған еш қарсылығым жоқ. Кете беруіңе болады. Тапаншаны қайтар. Мен әйелімді құтқаруым керек. Маған бәрібір. Егер олай еліме бірден естесе, мен оны өлтірем. Оған әйелің емес, сен керексің. Маған керексің. Күйеуің қорқақтың нағыз өзі екен. Сонша өштесетіндей ол сізге не істеді? Өлтірдім мен. Оны айттыңыз. Бірақ сіздің хаттарыңызда мен басқа нәрсені байқадым. Сіздің ойыңызда кек алу емес, кек алу жай сылтау ғана. Сіз аурусыз. Өліктер ауырмайды.
Сіз білесіз бе? Сіз тірісіз. Оның үстіне жап жассыз. Бүкіл өміріңіз алда. Тағы қандай ақыл айтасың? Білесіз бе, менің де әке шешем қайтыс болған. Бірақ мен ол үшін кінәлі адамдарды іздеген емеспін. Барлық адам бақилық болады. Оған ешкім кінәлі емес. Сен менің жүрегім жібейді деп тұрсың ба? Димаш, мен керек болады тапаншаны. Керек жоқ, Мұхтар. Сен қайта бер. Мен өзім шешем бұл. Араласпай қойшы. А? Саған дауа жоқ екен. Не? Сен аурусың. Сен аурусың. Жап аузыңды. Аурусың. Жап аузыңды. Жап аузыңды. Жап, жап. Алия. Алия. Тоқта. Тұр. Қозғалма. Димаш. Қозғалма. Алияны жібер. Оның ешқандай кінәсі жоқ. Саған керегі мен ғой. Бұны қорқытқанша бірден неге маған келмедің? Димаш, қалай екен қорқынышпен өмір сүрген? Менің орнымда басқа біреу болса да бәрібір сондай үкім шығаратын еді. Өйткені жоғары жақтан бұйрық солай түскен. Димаш. Қанша адам өмірін құрттың, а? Айтшы, қанша адам өмірін құрттың? Мен жазықсыз ешкімнің өмірін құртқан жоқ. Мен саған қылмыскерім ба не? А? Мен қылмыскер болым ба? Иә. Мен қорғандым. Мен жазықсыз болдым, сен соны білдің. Қорғанған адам біреуді өлімше ғып сабалмайды. Сен не? Мен таңдап соттан кеттір ма не? Алия, ұтыр! Алия, араласпа! Соттан кеттір ма не? Неге өлтір алмасын? Өлтір алмай тұрын! Мұхит. Бәрінде түзетуге бола. Әлі де кеш емес, Мұхит. Әркім өзін жазасын алу керек. Сен 5 жыл бұрын сотта бәрін айтқасың. Бітті. Енді сөйлеме. Кімнің, Райханның ба? Е. Мүмкін емес. Көрдім деп тұрмын мен саған. Ей, ол жылап-жылап көз жасын баяғыда тауысқан. Қазір одан бір тамшы да шықпайды. Түсінің ба? Оның қобдишасында не бар екен білесің бе? Оғандай қобдиш. Білмеймін, бір қобдишасы бар екен. Соны ұстап отырып жылады ол. Ешқандай да қобдиша білмеймін. Мүмкін ақша тыққан шығар. Жоқ, ақша емес. Жасырып жүрген бір құпиясы бар сияқты. Оның құпиясында нең бар? Оған араласпағаның жөн.
айтпақшы. Сен ана шөп қораны есігін жаптың ба? Бөлмеңде есімде жоқ. Бар, кет қарап көл. Бар. Лай тұр деймін саған. Алия. Тұрмай. Жібермеймін. Лай тұр деймін. Кетпеймін. Алия, лай тұр саған. Димаш, сен әйелің кінәсі жоқ. Өзің нәрсің бәрі. Үкіміңді өзің шығарың сен. Димаш. Иттің қара баласы. Көзайым, естіп жатырсың, кеш болды ғой. Рас па? Қазір қайтамын. Жүр енді кетейік. Қазір. Нені ойлап жүрсің? Ерке бұланды. Қайда жүр екен өзі? Ойласам, жүрегім ауырады. Жақсылыққа сенші. Өзім де жақсылыққа сенемін. Жамандықты ойлағым да келмейді. Сұлтанды түсінбеймін. Хабарласам, жауап бермейді. Санжардың көмегінен де бастарды. Мен де түсінбеймін. Жарайдын, тезірек аяқта. Жүр, кетейік. Қазір. Болтабай. Аш есікті. Аш дейм. Қандай әдемі ай. Айым мені. Көз айым. Көз айым. Дүрмеді! Сүретен мен сені! Мұқтар! Жібер алдағыны! Сен не айтып тұрсың? Бұл дүрмеді осы өтірес! Мұхит! Кет бұл жерден! Өмірді саңадан бастауға мүмкіндігің бар кеме! Димаш! Сен не айтып тұрсың деймін? Мұқтар жібер! Сен үлкен қателік жасадың. Ол бәрібір қайтып келмейді енді. Әлия, тез, дәрігерге апару керек. Тұр, ақырын. Димаш, тұршы! Сен енді онымен бірге тұрасың ба не? Иә. Маған киім ал деп ақша берді. Үлкен ұтыстың жеңімпазы болыпсың ғой. Қайдағын айтпашы. Үлкен үйде тұрасың. Киімге ақша аласың. Саған тағы не жетпейді? Барлығы сен ойлағанда емес. Ол әлі сол қызды ойлайды. Тағы соңғы кезде көп ішіп кетті.
Сәлем, қалайсың көзайым? Жақсы, жақсы. Саған хабарласа алмадым, қолым тиген жоқ. Ешқандай. Е, айтып берем. Тек телефонмен емес өтінем. Жақсы. Кел мынаған. Ағаш тұста. Ұятын дүниеге төбеде ұйықтадың. Өзің ғой есікті жауып алған. Сен қаласаң кірер едің. Ұста дұрыстап. Малтабай. Не болды? Кеше төбеде айға қарап жатқам. Сол кезде ойыма бір қыздың есімі түсті. Мен ол қызға ғашық болған сияқтым. Не болғанда есім? Көзайым. Оған неге ғашық болдың деп ойлайсың? Мүмкін ол сенің туысың шығар. Жоқ, туысым емес. Мен оған сенімдім. Өйткені аты есіме түссе, қобалжып бір ерекше сезімдер болған. Сенің мына былықтарыңнан кейін ол қыздың саған қарауы екі талай. Анамнан ойлап басыңды қатыра берме. Ерке ұлан не істегенін жақсы көреді? Белсебет тепкенін жақсы көреді. Белсебет? Керемет. Саябақта жиі серуен деп, жиі қыдыратын бедіңіздер. Иә. Өзіміздің жақсы көретін саябағымыз бар. Опера театрының жанында. Біз онда Болат екеуміз жас кезімізде жиі қыдыратынбыз. Динар, айтыңызшы. Ерке болған тағыда нені жақсы көретін еді? Қандай ойын ойнағанды? Шатыр ойнағанды жақсы көреді. Конструктор құрастырамыз. Конструктор? Шатырды үйде құратын бегіздер? Ол саяхатшы болып ойнаған жақсы көреді. Сосын мен алып бердім да үйде жасақ қойдым. Динар, оны көріп қояды деп қорықпауыңыз керек. Оны осында шақыруыңыз керек. Ол келмейді. Ол мұнда келмейді. Келеді. Бала анасына бармағанда кімге барады? Келмейді. Мұнда келмейді. Сізге ыңғайлы болу үшін мен шыға тұрайын. Әлі көзайымды ойлап отырсың ба? Ешкімді де ойлап отырған жоқпын. Мен саған сенетіндей, есім әдем екен. Өзі де сондай сұлу шығар, ә? Кейде бірдеңе көз алдыма бұлдырап келеді. Бірақ нақты бейнесі жоқ. Қызық екен, шын атымды білсем де, есіме ештеңе түсеріміз.
Еске түсіру қиын екен. Қатты тұрсаң басым ауырады. Есіме түспегенде дұрыс шығар. Неге? Әр адамның өмірі әртүрлі ғой. Кейде есіңе түрін келмейтін жағдайлар болады. Ұмытын келеді, бірақ ұмыта алмайсың. Әмі саған кейде қызығам. Ол сізге бәрін бірден айта салады деп ойлайсыз ба? Олай ойламайын, бірақ ұмытым бар. Кез келген науқас ашыла бермейді ғой. Солай шығар, бірақ Динара жылдам байланысқа түсетін сияқты. Оның ойындағы баласы сағыныштан пайда болған. Баласын жоғалтқанын мойындағыз келмейді. Анашым. Еркеш, анашым, еркеш. Басталды ау деймін. Анашым, мен мұндамын. Еркеш. Мұсы кетсің ма? Жүр мен түсікте. Шизофрения ғой? Жоқ. Психоз кезінде де осындай болуы мүмкін. Бір емес, бірнеше рет бақылау керек. Ұмытқың келетінде өміріңде не болып еді? Бір жағдайлар болды. Қандай жағдай? Қайтесің? Тұр болды. Қақпаны жөндеуіміз керек. Қызайым, кел. Енді осы жерде тұрасың ба? Е, отыр. Сұлтан, сен іздестіру жұмыстарын неге тоқтаттың? Мен тоқтатқан жоқ. Ертең жігіттермен іздестіруді бастаймыз. Мен де барам. Шын айтасың ба? Иә. Рахмет. Сен қасымда болсаң, бәрі жақсы болатынына сенем. Апаң жағдай қалай? Бардың ба? Жоқ, барған жоқ. Неге? Апамның көзіне қарауға қорқам. Қарындас, болдыңыз ба? Шыдаңыз. Не болды өз? Тышқан арзын көріп жараланып тұрып. Ой бай, көкке жесенді. Немаш, бұл жолы сені құдай қақты. Жүрегінің тисе не болады деді. Мен саған бірдеңі болғанын қаламайым, Немаш. Маған не істедейсің? Мүмкін, әлекеңі бұл жүрде кету керек шығар. Қайда кетеміз? Бұрабайға, Есен ағаны білесің ғой. Сол жерден қазір демалыс орнын салған. Баратын болсаңдар қуана қарсалар. Шын айтам? Білмеймін. Мүмкін, сенікі де ақыл шығарам. Бір жағынан, Алия екеуіміз тындыратын бір шаруа бар еді. Не қылған бәтпейтін шаруа ол? Айтпай. Айтпайтын қатыны ол. Жа. Кейін не естірсің? Сонымен істейін. Хабарласайын ба? Орындайын не берсін? Хабарлас. Алия қарсы болмас деп ойлаймын. Тұм, мынау қызды шақырышы. Жақсы. Дәрігерлер не деп отыр? Ем ұзаққа созылған. Әлі белгісіз. Апам Болатты тірі деп жүр. Соңғы кездері Болатты құтқару керек деген сөзді жиі айтып жүр. Қиын екен. Бұл әйелдің бойынан апамды іздеп жүр. Сұлтан, олай айтпашы. Көзайым, түсінесің бе? Апамның жағдайы нашарлаған сайын, маған өте қатты ауыр тиюде. Сұлтан, сен бекем бол. Сен анаңа керексің. Әрі қарай жағдай не болатынын ойластырдың ба? Жақында жақсы мамандарға көрістім.
Бірақ ең алдымен емханалық бақылауды ұстауымыз керек. Бұл енді қаншалық ұзаққа созылатын білмеймін. Дегенмен мен де апамның үйге тезірек оралғанын тілеп жүрмін. Апамның шизофрения ма, әлде психоз ба, осы екі аурудың қайсысымен ауыратын әлі белгісіз. Бірақ әйтеуір бір жақсылық болатыны сенем. Сіш, неменеге қақайып қатып тұрсың, а? Мен айттым ғой, дізем бүгілмейді деп. Ал, ой! Енді бүгілді ме, а? Иә. Отыр! Ұста, құлатып алма. Ұста, тағы да. Ал, түк ұста. Мені. Түк ұста. Анаған қабарлас оны керек. Артық ауызды. Асырайтың шамам жоқ. Стоп тұрма. Жапша ауызымды. Мына Султан телефонды алмай жатқан қарыш, а? Болды, алмай жатыр. Түсір. Түр енді! Ой, ой! Түр! Не деген қауқарсыз еркексің, а? 90-ға келген шал сияқтысың. Мен айттым ғой. Немене? Аяғым артрит деп. Артрит? О, оны қайдан таптың? Артрит сенің аяғында емес, мына басыңда. Мына Ерке Боланның ағасы бірдеңені ойластырып жүр. Бізге телефон шалудың өзі қиын жұмыс екенін біле тұра, мына тұтқасын алмайды. Мүмкін телефон жоғалтып алған шығар. Ондайлар телефонын жоғалтпайды. Қаланың адамдары бәрі қуып, алдауға дайын тұрады. Біз несін алдық, бізде бәрі ештеңе жоқ. Қалай? Бізде Ерке Болан бар. Менің ойымша, ол Ерке Боланды өмір бақы осы жерде қалдырып, ақшасын төлемей кетпекші. Ақшасын аяған ғой, сараң неме. Ол қалай қалдырады? Оны теледидардан көрсеткен жоқ па? Бәрі бір шындықтың бәрі шығады бір күні. Жарайды, жүр. Жұмыс істеп жүре берсін. Бізге кедерге болмайды. Түсінгеніңе рахмет, Света. Не айтып тұрсың, құрбым? Сен өте маңызды іске аттанайын деп жатырсың. Табамыз деп үміттенемін. Әрине табасың. Бәріне жақсы болады, көресің әлі. Ал үлкен үшін уайымдамай ақ қой. Мен бәрін өзім реттеймін.
Келісетін болдың ба? Қандай келісім? Менің ақшамды ашам бересің? Сенің ақшаң өзіңде. Мен саған аударып жіберген. Түгел аудармағансың. Ақшаның жартысы жоқ. Сен толықтай жұмыс жасаған жоқсың. Сондықтан мен саған ақшаны толықтай аударғам жоқ. Бизнестің аты бизнес. Заң солай. Сұлтан, мен сен туралы жинаған мәліметтерің бәрін сол заң жөнімен апаратын болсам, сенің аяғың аспаннан келеді, білесің бе? Сен мені қорқытып тұрсың ба? Жоқ. Қойғаныңыз. Маған жамандық жасағандардың барлығы қайтып айналып алдыма келеді. Солай ма? Солай. Мынауымыз дұрыс. Абайла. Абайла. Бешері. Қорқытып қояды өзінше. Ұстана қойды. Өй! Ұстан дедім. Өй, ана қасқа бас, ұста. Әп, бәрекелді жарайды. Ха? Енді мұн жерге алып бер. Жатсыздыр. Аяғын айқастыр. Осылай. Е, қалай бұрын қой сойып көрдің бе? Білмеймін. Бірақ сойып көргім келеді. Енді соясың. Сен ше? Немен? Бірінші рет қашан сойдың? Есімде жоқ, мен кішкентай кезімде сойдым. Әкем қолыма пышақ берді де, сой деді. Сойдым. Әкем өзі көмектесіп тұрды бірақ. Сен ойымды ма? Мен де саған көмектесем. Әкем сияқты. Әкем сияқты. Не болды, бірдің есіңе түсіп кетті ме? Жоқ, түскен жоқ. Қанша тырысқан барлығы бекер. Жарайды. Ештеңе ойлама. Бәрі дұрыс болады. Енді не істеймін? Сізге ештеңе істеудің қажеті жоқ. Бірақ есіңізде болсын. Егер үйге алып кетсеңіздер, жағдайы нашарлауы мүмкін. Түсінесіз бе? Мен апамның жадырап күліп жүргенін қалаймын. Оған бірақ нәрсе қажет. Қандай? Егер ініңіз табылса, ол өз әлемінен шығып, бұрынғы қалпына келер еді. Ең бастысы, бақытты сезіну керек. Ал оны тірідей таппасақ ше? Онда жағдай ауыр. Уақыт созылып кету мүмкін. Жаңадан сатылып алынған анау ойыншықтарды тез жеткізу керек. Олар не үшін? Жаңа ем тәсіл қолдану үшін. Жарайды, жетеді осы. Сонымен кім соятын болды? Балтабай көмектесем деді. Райхан? Бұл той ненің құрметіне? Той емес, ақымақ. Еске алу. Кімді еске аламыз? Жарайды. Бойды алып кел. Басын құбылаға қарады, а? Ал, дұға оқып жіберек, отырыңдар. Бісмілі рахман рахим. Бүкіл жаманшылық осымен кетсін, тек қана жақсылық болсын. Амин. Баста. Рахман қарыш, қой сойылмай тұрған адам.
Атамды қалай өлтіреді? Өзің өлес. Барш, өзің сойаса шыны. Әгіл. Жоқ. Сойалам. Дұрыстап асықпай қанының бәрі ақсын. Жарайсың, әкел. Көзім аяқтап тұстайын. Бұл саған іште тазалану үшін керек. Сен білесің бе? Мұна үйлерді, ағаштарды, тіпті мұна орындықтарды мен ойлап тапқан. Мен үйлер өздері салынады, ағаштар өздері өседі. Тіпті құрылысшылардың керек жоқ. Бәрін мен өзім салам. Не айтып кеттің баршанды? Керек десең, мен адамдарды жасайлам. Мұна сені мен жасағам. Сенің басындағы ауыртпалықты да мен ойлап таптым. Солай ма? Мұна жердегі барлық адамдарды, дәрігерлерді, мейірбикелерді, науқастарды бәрін мен ойлап тапқам. Барлығының үстерімен қарап тұрам. Бірақ олар ештеңені сезбейді. Кетші бір. Сен қатты қиналасың. Себебі мен сені сүйтіп жасадым. Балтабай, не болды? Өткенде сен кейде есіңді білгенше бәрін ұмытып қалған жақсы деп едің ғой. Содан ол мен не айтпақ болдың? Өзіңнің қателіктеріңді ұмытқан жақсы ғой. Неге? Оның несі жақсы? Жүрегің ауырады. Жүрегің ауырса онда маған не болғанын айтып берсеңші. Оның не айтатыны бар? Әйелім, екі балам болды. Жас болдық. Ақмақ болыппын. Балтабай, суды дайындап қойдың ба? Жоқ, ұмытып кеттім. Енді неге отырсың? Бар, алып бер. Отыра бер. Өзім барып келем. Бірақ келгеннен кейін әңгімені жалғастырамыз. Жарайды. Онда тұрған не бар? Білсін бәрін. Не, басқа істейтін іс жоқ па? Бұл оқиғада сен жағымсыз кейіпкер екеніңді ұмытпа. Ешкімнің де өмірі болып тұрған жоқ. Сәлеметсіз. Сағасы ба? Күттіріп қойғаныма кешірім сұрайым. Ештеңе етпейді, оқасы жоқ. Иә, сізді тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Отырып сөйлесейік. Көзайым, мен сізге сіз мүлде күтпеген жағдайды айтқалы отырмын. Не айтқалы отырсыз? Сіз бүгіннен бастап Сұлтанның сөзіне сенбеңіз. Неге? Негізі басты жаңалық бұл емес. Басты жаңалық Еркебұлан тірі. Оның тірі екен, қайда екен Сұлтан жақсы біледі. Сұлтанға қастық ойлап, оны қаралағыңыз келіп жүрсе, қатты қателесесіз. Сіз бірінші адам емессіз. Сіз сияқтылар жетерлік, сау болыңыз. Көзайым, сіз менің сөзімнің шындығы екенін жақсы біліп отырсыз. Сіздің санжарыңыз іздеу барысында жақсы жұмыс жасады. Иә, мен детективпін. Еркебұланды мен де іздедім. Бірақ мен
Султанның бұйрығымен жасадым. Біле білсеңіз, Еркебұланды мен баяғдап тапқан. Султан ол жөнінде сол күннен бастап бәрін біледі. Сонда маған неге айтпаған? Ол жағын сіз білуіңіз керек, мен емес. Егер де сізге Еркебұлан әлі де қымбат болса, міне, Еркебұлан мына жерде. Сізге сәттілік тілеймін. Сау болыңыз.